Шымкент қаласындағы Жаңаталап елді мекенінде орналасқан 100-ден астам үйде көгілдір отын жоқ. 4 күннен бері суықтан денелері құрысқан тұрғындардың алды аурухана төсегіне таңылған. Мәселеден хабардар тиісті сала басшылары неге үнсіз? Қақаған аязда 4 қабат тонды оранып үйде отырған қарашамен әріптесім тілдесіп қайтты. Бірде барда бірде жоқ, жарықпен бірге газда жоқ. Остан 3-4 жыл бұрын Жаңаталап елді мекеніндегі жаңа құрылыс аумағына газ құбырлары тартылған. Көгілдір отынның жеткіліксіздігі кешегі немесе бүгінгі мәселе емес. Алайда бұл жолға айтылған арыздың жөні бөлек. Үйдің жылуынан үміт үзген тұрғындар ашуға булыққан. Ашынғанда шығады ашшы даусым дегендей туындаған мәселені бүкпесі жеткізді. Бізде ешқандай шырпыда газ жоқ. Төмен Қазтрансгаздың адамдарына барды, қоңын үй боп жиналып, оксилер ешқандай жауап бере алыватқан жоқ. Енді оксилер қазір келді, өзін мәселесін шешеміз деп атыр, бірақ ешқандай мәселе шешілген жоқ. 2 килограмм кемді беру керек. Килограммен есептегенде атмосфераны 3,5, зини 3,5, 4 болады. Килограммен 2 килограмм. 0,5 болып тұр, бірге жетпейді қазір. Бұлар бізге жалбысы етеді маған. Мен айтам, Қазтрансгазға барыңдар деймін. Қазтрансгаз маған стрелкім болады. Мен қазір сол үшін шақырттым барлығын. Өлшеттім. 0,5 болып тұр. Үндемей қазір енді өздерінің андайларын істеп жатыр енді. Ал жылудың жоқтығы салдарынан қомақты қаржы жұмсап, жасатқан жылытқыштар жарылып, сау тамтығы қалмаған. Котел да істемеді, батареяда істемесең газың жоқтығынан. Батарейларым жарылып кетті. Енді білмеймін не қыламын бұны. Бүйтіп не қылдым, бүйтіп ашып су ауасын шығарып, сепірді қатып қалған екен тиіспедім. Одан кейін қоштып жаңағы газ жақтық. Сүйіпірді білмеймін қай уақытта жарылған екен, жарылып тұр мынау. Тарғыдамын мына бір жерде көрдім, мынаған мұз болып қалған. Неде су тамшылағанда мына жерде, мына жерде, бұл жерде. Айтылған арыз бұл ғана емес. Мәселені халықтың адам болуы тиіс, аудан әкіміне жеткізген тұрғындар Тұран ауданының жаңа басшысы Боранбай Болатбековтің берген жауабына төбе шашымыз тік тұрды дейді. Бізге жауап бергені жаңағы өздеріңіз шешіп алыңыздар өз мәселелеріңізді деп Тұран ауданының әкімі солай айтты. Болатбеков, я Болатбеков Боранбай ағайдың өзі сөйтіп айтты. Азанда 20, я 20 үй жиналып тұрмыз. Не істейміз деп едік. Өздеріңіз шешіп алыңыздар проблемаларыңызды деп айтты. Менде 42 группа бар. Мен оның бәріне жауап бере алмаймын. Өз мәселелеріңді өздерің шешіп алыңдар деді ғой. Өзі азанда жеке звондап WhatsApp-тың чатына қосқанбыз ғой. Содан алған ба номерімді білмеймін, өзі звондап сөйтіп айтты. Дәл осылай мәселені негізге алып тұрғындардың шағымы мен өтінішін ұялы байланыс арқылы тыңдаған аудан әкімімен жүздестік. Арызын арқалаған ағайынның айтқаны қаншалықты рас? Енді мәселені жеке меншік болғасын, үкімет тарапынан құрылысы салынбағасын, біз ол жерге қаражат сала алмаймыз. Ол жеке меншік өзі өткізді. Дұрыс қой. Халықтың өзі шешіп алу керек пе мәселесін? Енді шеше алмағасын, шеше алмағасын. Бүгін біз басқа уже басқа Қазтрансгаздан сұрап, басқа мекемелерден күш бердік қосуға. Алдын ала енді жеке меншікке өткізген адам өзі өткізді, ақшасын төлеп. Енді сол төлеген адам жауапкершілік алу керек қой. Жауапкершілік алу керек. Қыстың шілдесінде бүрсен қаққан тұрғындардың арызын аяқсыз қалдырмас үшін Қазтрансгаз орталығының тиісті сала мамандарын сұхбатқа тарттық. 4 күннен бері берілмеген көгілдір отын қашан қосылады? Мәселеге нақты кімдер кінәлі? Мәселе бұл жерде былай болып тұр. Қазір ауа райын күн суытына байланысты өзіңіз білесіз, қолданыс көбейген. Соның байланысты газ қысымы жетпей жатыр. Қазіргі таңда Қазтрансгаз мекемесінің мамандары мен Тұран әкімшілігі және мердігерлермен бірге отырып жұмыстар жасап жатырмыз. Бұл жердегі басты мәселе орта қысымды газ құбырын Жаңаталап елді мекеніне қосымша жалғау. Сол кезде қысымын арттыру. Осы мәселені жасау арқылы аталған мәселені шешуге қазіргі таңда жоспар бар. Ол жұмыстар бүгін күннің аяғына шейін аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Осы жұмыстарды атқарсақ тұрғындардан шағымдары орындалады деген үміттеміз. Хош, біздің мақсат аққа күйі жағу емес, аязға тоңған халықтың күйін көлеңкеде қалдырмау. Ендігі жерде уәдесін берген басшылардың сөзі жарым жолда қалмаса игі. Мақсат Тоқсанбай, Дулат Ергешбай, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.